Сәлеметсіздер ме, балалар! Қазақ тілі, екінші сынып. Бүгінгі тақырып: «Менің қаламым». Бүгінгі сабағымызда таныс сөздерден құралған қарапайым сөйлемдердің мағынасын түсінесің, мәтіннің мазмұны бойынша қарапайым сұрақтарға толық жауап бересің. Балалар, түстермен танысып өтейік: сары, жасыл, көк, қызыл, көгілдір, қызғылт, күлгін, қоңыр, қызғылт сары, сұр, қара, ақ. Қайталаймыз: сары, жасыл, көк, қызыл, көгілдір, қызғылт, күлгін, қоңыр, қызғылт сары, сұр, қара, ақ. Балалар, бүгінгі сабағымыз осы түстермен тығыз байланысты. Жаңа сөздер: түс — цвет, қызыл — красный, жасыл — зеленый, сары — желтый, ақ — белый, қара — черный, көк — синий, күлгін — фиолетовый. Қайталаймыз, балалар: түс — цвет, қызыл — красный, жасыл — зеленый, сары — желтый, ақ — белый, қара — черный, көк — синий, күлгін — фиолетовый. Балалар, бүгінгі тақырып: «Менің қаламым», иә. Қаламның түсі күлгін, дәптердің түсі жасыл, ұштағыштың түсі қара, оның қаламының түсі көк. Тыңда, қайтала, оқы. Бұл қызыл кітап, бұл жасыл дәптер, бұл қара ермексаз, бұл қара ұштағыш, бұл ақ өшіргіш, бұл күлгін қалам, бұл көк қаламсауыт, бұл сары қарындаш. Қайталаймыз, балалар: бұл қызыл кітап, бұл жасыл дәптер, бұл қара ұштағыш, бұл қара ермексаз, бұл ақ өшіргіш, бұл күлгін қалам, бұл көк қаламсауыт, бұл сары қарындаш. Жазылым тапсырмасы, балалар. Суреттің орнына қажетті сөзді қойып жаз. Мен дүкеннен қызыл дәптер сатып аламын. Мен дүкеннен көк қалам сатып аламын. Мен дүкеннен сары сызғыш сатып аламын. Мен дүкеннен жасыл кітап сатып аламын. Мен дүкеннен ақ сөмке сатып аламын. Мен дүкеннен көгілдір қаламсауыт сатып аламын. Мен дүкеннен қара ұштағыш сатып аламын. Мен дүкеннен көк қалам сатып аламын. Бесінші тапсырма, жазылым тапсырмасы. Балалар, үй жұмысы сіздерге, жазылым тапсырмасы. Бесінші тапсырма: көп нүктенің орнына жақшаның ішіндегі қажетті сөзді қойып жазамыз. Балалар, үлгісін айтып кетейін. Балалар, дәптерге, жақшаның ішінде оқимын, жазамын. Дәптерге не істейміз, балалар? Жазамыз, иә. Дәптерге жазамын. Көп нүктенің орнына жақшаның ішіне қажетті сөзді қойып жазамыз. Балалар, назарларыңызға рахмет. Қош, сау болыңыздар!